Ассалаумағалейкум, баршаңызға саламатсыздар ма? Бүгін бізде жасанды интеллектке қатысты шығарылым болды YouTube каналымызда. Менің есімім Рахматулла Мадельхан, Асылжан Қалымменнің қазіргі уақытта продюсер және партнер болып келемін. Осы жасанды интеллект саласында зерттеп келе жатқанымызға 1,5-2 жылдың көлемінде болды. Осы салаға қатысты сізге қазір жасанды интеллект дегеніміз не, ол қандай алдағы уақытта жұмыстар атқаратын болды, оның қауіпті жақтары қандай, және оның бізге деген беретін дәл қазіргі уақыттағы мүмкіндіктері қандай, және алдағы уақыттағы бізге беретін мүмкіндіктері қандай. Соған қатысты толыққанды ақпараттармен бөлісетін боламыз сіздермен бүгінгі сабақта, яғни бүгінгі эфирде осы ютубтағы арнайы шығарылымда, былайша айтқанда документальный шығарылым деп айтсақ болады. Жалпы айтқанда егер бастайтын болсам, жасанды интеллект дегеніміз ол деген былай айтқанда математикалық даналар деп айтсақ та болады, яғни кәдімгі адам сияқты ойлау қабілетке ие, өзі өз бетінше ойлана алатын, өз бетінше шешім қабылдап, өз бетінше бізге сол шешімдерін ұсынатын, былай айтқанда ақылды бағанағыдай даналардан құралған, яғни математикалық даналардан кодтардан құралған жүйе деп айтсам сізге түсінікті болады деген ойдамын. Яғни жасанды интеллектке қатысты ақпарат түсінікті болды. Біз просто мына жасанды интеллектті көбінесе біз қазір қалай қолданамыз, яғни Қазақстанда біз, яғни өзіміз болса қазақтар қалай қолданамыз. Біз көбінесе енді бір шыны керек жасанды интеллекттің біз қолданып жатырмыз қазір мүмкіндігін бір 0,1% деп айтсам шатаспайтын шығармын. Өйткені біз қазір қолданып жатқанымыз ол андай өліп қалған адамдарды, яғни қайтыс болып кеткен адамдарды тірілтіп отырмыз, яғни қайтыс болып кеткен лума деген жасанды интеллекттер немесе басқа да жасанды интеллекттердің көмегімен біз кәдімгідей болмайтын, былай айтқанда мүмкіндіктерін ғана қолданып жатырмыз. Яғни ана бұрынғы адамдардың құшақтастырып сүйістіріп отырмыз деген сияқты, сондай сияқты болмаса бір портреттер жасап жасанды интеллектпен, немесе қандай да бір суреттер жасап, эссе, шығарма, реферат қана жазып жүрміз да. Яғни былайша айтқанда жасанды интеллекттің өте аз ғана мүмкіндіктерін қолданып отырмыз. Яғни оның үлкен мүмкіндіктері бар да, біз оларды қолданып отырған жоқпыз, және оның мүмкіндіктерін көріп те отырған жоқпыз. Біз ең аз ғана бөлігін қолданып жатырмыз. Сол себепті біздің мақсатымыз да осы тарапта ол үлкен осындай алдағы уақытта шығарылымдар жасау, осы жасанды интеллектке қатысты тек қана теория жүзінде емес, осы практика жүзінде нақты қалай қолданамыз, қалай іске асырамыз, соған қатысты ақпараттармен алдағы уақытта бөлісетін боламыз. Жайымен деп кірсек, енді бағана айтқандай біз кейбір ғана мүмкіндіктерін қолданып отырмыз, ал жасанды интеллектті қазіргі уақытта сондай үлкен деңгейде мемлекеттер қолданып отыр, осы ақш мемлекеті, Қытай және кейбір осы Еуропа мемлекеттері қолданып жатқан деңгейде айтып кетейін мысал ретінде. Қараңыздар, олар мысалы ақшта бізде осы жақында ғана бірнеше айлар бұрын бізде осы рак ауруларына қатысты осы уақытқа дейін бізде ешқандай да қарсы аппарат болмаған осы уақытқа дейін, и олар рак ауруына қатысты осы жасанды интеллекттің көмегімен осы адамның бүткіл клеткасындағы рак ауруларының клеткасын жоятын сондай бір не ойлап тапқан екен жасанды интеллекттің көмегімен, дәрілер, яғни препараттар ойлап тапқан екен біріншіден. Екіншіден, одан басқа бізде еще қазір тек қана осындай медицина, инженерия, там маркетинг және басқа да салада ғана емес, яғни бизнес кәсіптер емес, басқа да салада біз көбісіміз білетін әскери саласы, яғни әскери саласында бізде қолданылып жатыр, кәдімгідей дрондармен қолданылып жатыр, кәдімгідей сол өзі беспилотник дейді, былай айтқанда беспилотный дрондар дейді. Сол сияқты үлкен салада қолданып жатыр, былай айтқанда әлемдік деңгейдегі салада қолданып жатыр. Бұны қазір алдында алып отыр. Сол себепті бізге енді жасанды интеллектті қазірден бастап меңгеру өте маңызды. Хорошо, бұған қатысты жалпы жасанды интеллектке қатысты түсінікті, оны не үшін меңгеру керекті тоже түсінікті деген ойдамын. енді қараңыздар, бізде келесі ақпарат ол маған айтқанда жасанды интеллект ол ақылды компьютерлер, олар ақпараттарды өңдеп үйреніп шешім қабылдай алады, яғни өз бетімен шешім қабылдап бізге сол шешімдерді өңдеп тұрып бізге именно қажетті контекстке сай етіп бізге сол шешімдерін бере алатын құрылғы десек болады тоже. Енді келесі бізде жасанды интеллект және боттардың точнее роботтардың айырмашылығы қандай. Бізде көбісі осы жасанды интеллект пен роботтардың айырмашылығын түсінбей жатады немесе айыра алмай жатады. Жалпы жасанды интеллект бағана айтқанда ол бір бізге көзге көрінбейтін физикалық дүние емес, яғни ол тек қана ол әртүрлі даналарда болады, бізге көзге көрінбейтін, былайша айтқанда мегабайт гигабайт деген сияқты мысалы заттар болды бізде. Сол сияқты бізге көзге көрінбейтін бағанағыдай математикалық даналардан құралған жүйе. Ал роботтар кәдімгі біз көзбен көріп қолмен ұстай алатын физикалық мүшеге ие былайша айтқанда машиналар десек шатаспаймыз. Яғни бағана айтқанда мысалы олардың жұмысы қалай атқарылады, әрине роботтар қалай жұмыс жасайды, олар деген жасанды интеллекттің көмегімен жұмыс жасайтын болады. Яғни бізде чип болады, сол чипті біз роботқа салып қоямыз, белгілі бір алгоритмдарына белгілеп қоямыз, және сенің мақсатың осындай жұмыстарды атқарасың, и сонымен ғана шектеп қоямыз, и все, ол получается уже робот өзінің әртүрлі жұмыстарын жасайтын болады. Мысалы кейбір роботтар болады қазір әлемдік деңгейде, мысалы әртүрлі бір складта да қолданылып жатыр, немесе әртүрлі бір белгілі бір жұмыстарда, яғни қара жұмыс болсын немесе басқа да жұмыстар болсын, сондай деңгейде қолданылып жатыр. Түсінікті болды, иә. Енді келесі мысалы біз мысалы яғни кейбір мысалы оңай мысалдан келтіретін болсам, ол сіз білетін Siri, Алиса бәріміздің телефонымызда бар, яғни кәдімгісі онлайн помощник, былай айтқанда сіз оған сұрағыңызды қоясыз, немесе өлең айт дейсіз, немесе басқа да бір сұрақтарыңызды қойсаңыз онлайн түрде сіз одан жауап ала аласыз. Бұл кәдімгі онлайн дауыстық көмекшілер, бұлар тоже жасанды интеллекттің көмегімен жасалған. Немесе Netflix компаниясы, яғни бізде бәріміз білетін осы әртүрлі әлемдік деңгейдегі киноларды жасап жүрген Netflix компаниясы тоже осындай жасанды интеллекттің көмегімен жұмыс жасап отыр. Одан басқа бізге бәріміз білетін Яндекс, YouTube, TikTok, Instagram алгоритмдері тоже осы жасанды интеллекттің көмегімен жұмыс жасайды. Бәрімізге белгілі, егер де біз бірнеше күн бойы осы интернеттен там пицца, суши
суши деп жазып іздейтін болсақ поисктарға, немесе гуглға, немесе инстаграмға жазатын болсақ, бізде бірнеше күн бойы байқасаңыздар алгоритмдер сіздердің не іздегеніңізді жаттап алады да, сосын жасанды интеллекттің көмегімен сіздің алдыңызға тек қана сол ақпараттардан шығаратын болады. Яғни сол пиццаға қатысты ақпараттар, немесе гүл іздейтін болсаңыз, яғни цветы былай айтқанда гүл іздейтін болсаңыз, соған қатысты тоже ақпараттарды алдыңыздан қайта қайта шығара береді. Не үшін? Өйткені алгоритмдер сіздің іздегеніңізді біліп тұр, олар даналарды жинайды сіз туралы, и сол даналарды жасанды интеллектке жібереді, сол жасанды интеллект алып өңдейді да, сол сіздің алдыңыздан бірнеше, немесе артыңыздан бірнеше күн қуалайтындай қылып жасап қояды. Бұл тоже жасанды интеллекттің кейбір жұмыстары, яғни бұл белгілі бір алгоритмдер арқылы жұмыс жасайды. Тіпті автопилотпен жұмыс жасайды. Мысалы Tesla компаниясының өзі, яғни Tesla компаниясы автокөлігі, көбісіңіз білесіз, ол автопилотпен жұмыс жасайды. Яғни автопилот дегеніміз, және өзі былайша айтқанда жүргізушінің көмегінсіз өзі машинаны жүргізе алады. Бұл тоже былайша айтқанда жасанды интеллекттің көмегімен. Бүткілі жалпы қазіргі уақытта бұл не үшін ақпараттарды айтып жатырмыз? Өйткені жасанды интеллекттің мүмкіндігі, жалпы айтқанда құдіреті өте үлкен болып келе жатыр, күннен күнге өсіп келе жатыр. Келесі тақырып, мысалы бізде көбісіміз ойлаймыз, жасанды интеллект дейміз, ол осыдан бір күн бұрын, 2 күн бұрын, немесе 1-2 жыл бұрын ғана пайда болған шығар деп ойлаймыз. Көбісіміз жасанды интеллекті ол чат GPT, бірінші есіме түсетін чат GPT, бәріміз білеміз. Чат GPT есіме түседі, бірақ чат GPT-ның өзі бізде осыдан шамамен 3-4 жыл бұрын ғана пайда болған ең алғашқы версиялар негізінде. Ал бізде жасанды интеллект ол өзіндігінен бізден осыдан шамамен бір 80 жылдай уақыт уже өмір сүріп келе жатыр. Яғни бізде пайда болды ол шамамен 1950 жылдарда. Оны алғашқы болып сол кездерде қолданған болатын жасанды интеллектті. Яғни сол кезде шығарған үлкен компьютерлер болатын, үлкен андай бір комнатамен, немесе бір үймен бірдей компьютерлер болатын. Сол жерде бізде жасанды интеллекттің алғашқы тестілеулері өткен болатын. Яғни былай айтқанда кресткен олик ойнатқан оған жасанды интеллектке. Одан кейін уақыт өте келе оның 1900 жылдары, 2000 жылдары басында осы шахматтар ойнатып әлем чемпиондарын жеңгізген болатын осы жасанды интеллекттің көмегімен. Тоже былайша айтқанда осыдан бірнеше жылдар бұрын, яғни почти бір ғасыр бұрын бұл уже пайда болған, сол осы уақытқа дейін жалғасып келе жатқан үрдіс негізінде. Яғни бұл бүгін кеше, осы ертең, точнее осы бүгін кеше ғана пайда болған жоқ, ол 1-2 жыл бұрын ғана пайда болған жоқ, ол уже бірнеше жылдар бойы пайда болған. Бұл маңызды. Және одан басқа неліктен ұзақ уақыт дамымай қалды? Яғни жасанды интеллект, мысалы бағана айтып отырмын ғой сіздерге, 1950 жылдан бері пайда болған, бірақ одан бері неге дамымай қалды? Яғни неге біз оны тек қана осы 1 жыл бұрын, 2 жыл бұрын, немесе 3-4 жыл бұрын ғана буквально естідік? Өйткені ол ғана вычислительная мощность деген зат бар бізде осы жасанды интеллект саласында. Яғни осында термин бар, бұл термин қазақша айтатын болсақ есептеу қуаты. Яғни оған есептеу қуаты жетіспеген болатын. Есептеу қуаты дегеніміз ол кәдімгі былайша айтқанда машина заряды ғой. Яғни мысалы қазір токпен жүретін машиналар бар, бағана айтқанда Tesla компаниясы, немесе басқа да Geely, басқа да Қытайдың әлемдік компаниялар бар ғой. Солар мысалы ненің көмегімен жүреді? Олар мысалы машиналар немесе бензиннің көмегімен, немесе тоқтың көмегімен жүреді, дұрыс па? Яғни бағана айтқандай тура сол сияқты бізде жасанды интеллект тоже жұмыс жасау үшін бізге ол өзімен жұмыс жасамайды, оған бізге тоже сол сияқты есептеу қуаты қажет, оған яғни вычислительная мощность деген зат қажет, оған тоже заряд қажет. Былай айтқанда ол зарядсыз жұмыс жасамайды, ол зарядсыз жұмыс не только жұмыс жасамайды, ол еще зарядсыз ол былайша айтқанда өз-өздігінен дами алмайды былай айтқанда. Поэтому бұл өте маңызды болғандық себепті бізде бұрынғы осыдан бірнеше жылдар бұрын, яғни осы бағанағыдай 70 жыл бұрын, 60 жыл бұрын, 50 жыл, даже 20 жыл бұрын бізде вычислительная мощность деген зат жоқ болған себепті бізде жасанды интеллект яғни өте баяу дамып келе жатқан болатын. И қалай бізде осындай вычислительная мощность, былай айтқанда энергия, осы қуат алу жағы осындай қалай дамыды? Сол бізде бірнеше направление, әлемдік деңгейде бірнеше направление дамып кеткен болатын. Бірінші сол жасанды интеллект, одан кейін бізде криптовалюта саласы, яғни криптовалютаның бәріңіз білесіз, эфириум, немесе биткоин деген сияқты сол салалар, мысалы майнингтің көмегімен, яғни тоқ алу, көптеген тоқтарды өңдеудің көмегімен, бағанағыдай вычислительный мощностьтің көмегімен олар деген қаншама көбейіп кетті қазіргі уақытта ше, акциялар өсіп кетті. Сол сияқты бұл тоже сондай тема, яғни сондай тақырып. Жалпы есептеу қуаты жетіспеген себепті. Енді бізде қазір есептеу қуаты өте күннен күнге артып бара жатыр. Оны бізде уже оңай табу жолдары пайда болған себепті бізде сол себепті күнделікті түрде бізде жаңадан жасанды интеллекттер күннен күнге дамып келе жатыр. Сол себепті бізде бағана айтқандай есептеу қуаты дамымаған себепті бізде күннен күнге дамып келе жатыр. И біз сол үшін біз осыдан 2-3 жыл бұрын естідік жасанды интеллект туралы. Одан басқа қараңыздар, мысалы параметрлер саны бізде бәріміз бағана айтқанда жасанды интеллект деген кезде бізге бәрімізге чат GPT есімізге келеді. Чат GPT-ның мысалы ең алғашқы версиясы, ол бірінші версиясы осыдан шамамен 4 жыл бұрын шамасында пайда болған. Ол жерде бізде 117 миллион параметрдан құралған. Яғни бағанағыдай параметр дегеніміз бағанағы вычислительная мощность бар, сондай жалпы қуаттан, яғни сондай параметрлар, настройка дейді ғой, қарапайым тілмен айтқанда настройкадан құралған. Яғни қарапайым күрделі настройкалардан 117 миллион қарапайым күрделі, точнее қарапайым емес, күрделі настройкалардан құралған. Екінші версиясы бізде GPT-2, ол 1,5 миллиард бағанағыдай вычислительная мощность немесе параметрдан құралды. Үшіншісі бізде, яғни 3,5 версиясы GPT-ның бізде 175 миллиард бағанағыдай параметрлардан құралған болатын, яғни күрделі настройкалардан. Ал GPT-4-те бізде негізі нақты дәлелденген факт ақпараттар жоқ, бірақ кейбір сыбыстар бойынша, кейбір мәліметтер бойынша бізде 1 триллионнан асатын күші бар деп есептеледі, яғни параметрлар саны бар деп есептеледі. Бұл дегеніміз кәдімгі, мысалы адамның миы қалай жұмыс жасайды, ол деген белгілі бір нейронның байланыстары арқылы жұмыс жасайды. Яғни бізде биологияда өткен кезде солай айтылатын, иә, дұрыс па? Яғни
яғни әр адамның миы ол деген белгілі бір нейронный связь дейді, яғни нейрондық байланыстар арқылы жұмыс жасайды. Дәл сол сияқты бұл параметрлар, яғни жасанды интеллектінің өзінің параметрлары бар. Мысалы жасанды интеллект пайда болар алдында оның өзінің параметрлар саны болады. Қаншалықты оның параметрлары көбірек болады, соншалықты оның былайша айтқанда күші де, ақпарат беруі де, тез жұмыс жасауы да соған байланысты болады. Яғни оның эффективтілігі именно сол параметр санына байланысты болады. Яғни оның настройкалардың ішіндегі бағанағыдай былай айтқанда адамның нейронный связь бар болса, қаншалықты жақсы дамыған болса, тура сол сияқты параметр саны қаншалықты жасанды интеллекті дамыған, сол себепті сондай деңгейде ол күшті жұмыс жасайтын болады. Түсінікті болған шығар, иә. Енді біз келесі жасанды интеллектке мысалы обучение, тренировка не үшін қажет, яғни біз жасанды интеллектке тура обучение қажет. Мысалы бәріміз обучение кәдімгі тура мағынада аударатын болсақ, кәдімгі бағана айтқанда тренировка деп аударсақ болады, яғни қарапайым тілде айтатын болсақ. Мысалы бізде жасанды интеллект пайда болған кезде бағанада өзінің бір белгілі бір параметрлардан тұрады. Ол параметрларды көбейткен сайын бізде обучение деп атайды. Соны көбейту, параметрлар санын көбейту, ол бізде обучение деп аталатын болса, қиын термин әрине, бірақ жалпы осы обучение бізде қажет болады. Не себепті? Өйткені бізде параметрлардың санын көбейту үшін. Сол себепті бізде мысалы енді қысқа қарапайым түрде түсіндіретін болсам, мысалы бізде параметр деген зат болады, бағанадай настройкалар, и одан кейін бізде ол обучение жасалу арқылы ол деген дами береді. Одан кейін біз оған запрос жасайтын болсақ, мына презентацияда көрсетілгендей бізде сосын жауабы да сондай деңгейде болады. Яғни бізде бағанадай ең басынан басталып барлығы бізде параметр көп мықтырақ болған сайын, көбірек болған сайын, одан кейін бізде обучение тоже жақсы жүретін болады. Одан кейін бізде запрос, одан кейін ответ, яғни жауабы бізде сондай деңгейде жақсы жауап беретін болады. Келесі бізде мысалы жасанды интеллект ең көп қолданылатын дәл қазір уақытта, яғни осы 24-ші жылы, 25-ші жылы ең көп қолданылатын салалар, яғни ең көп қолданылатын салалар, ол бізде қазір сіздерге айтамын, шок боласыздар. Бірақ бізді бірден айтайын, бізді осы уақытқа дейін алдап кеткен болатын. Яғни естеріңізде болатын болса, бізде осы бірнеше жылдар бұрын, 5-10-15 жыл бұрын бізге айтатын, яғни жасанды интеллект немесе роботтар пайда болатын болса, олар ең бірінші болып қара жұмыс жасайтындарды алмастырады деген ақпараттар болған болатын. Бірақ негізінде шындығында ондай болмады. Қазір реальность қазір сондай болып жатыр, что ол ақпарат жалған болды, миф болып шықты. Неге? Өйткені қазіргі уақытта бізде қарапайым жұмысшылардың, қарапайым жұмысшылар дегеніміз ол кімдер? Мысалы тау кен орындарда жұмыс жасайтындар, шахталарда жұмыс жасайтын, көмір қазатындар, мұнай скважина жұмыс жасайтындар. Сондай зат, жалпы дала сыпырушы деген зат сондай қарапайым жұмыстар болды, қарапайым қолмен жұмыс жасайтын, мидың жұмысын көп талап етпейтін сондай жұмыстар бізде қазіргі уақытта жасанды интеллектпен алмастыру мүмкін емес болып жатыр дәл қазіргі уақытта. Не себепті? Өйткені оларды алмастыру құны өте жоғары. Бізде қазір бір роботтың құны орташа, мысалы бір қарапайым жұмысшының орнын алмасатын, мысалы шахтада жұмысшының орнын алмасатын роботтың құны минимум бізде 10-15 мың доллар шығады. Егер одан сапалысын жасайтын болсақ, онда минимум 50 мың доллар одан асады. Яғни бұл дегеніміз мысалы 15-20 миллион немесе одан аса теңгеден тұрады. Бұл бізге дәл қазіргі уақытта бізде немесе тек қана бізде емес, бізде компанияларға, әлемдік компанияларға бұл дәл қазір онша тиімсіз болған себепті олар пока енді алдағы 5-10 жылда егер қара жұмысшы болатын болсаңыздар, алдағы уақытта қуана тұрсаңыз болады. Бірақ ол уақытша, өйткені бізде ол бәрібір де бағанадай вычислительный мощность бар, басқа да заттар жасанды интеллект дамыған сайын бізде ол себестоимость деген зат бар. Яғни бізде оның өзіндік құны роботтардың арзандай береді. Арзандаған сайын бізде уже ол қолданысқа түсе бастады. Яғни қолданысқа түсті деген несі, ол уже біздің бағанағыдай қара жұмысшылардың уже орнын алмастыра беретін болады. Өйткені мысалы қазір Amazon сияқты ірі компанияларда, IBM сияқты ірі компанияларда қазір алдағы уақытта толық айтатын боламын. Сондай компанияларда кәдімгідей қара жұмысшыларды, яғни бағана складта қарапайым бір қатты мидың жұмысын талап етпейтін жұмысшылардың орнын роботтар басып жатыр. Бірақ ол әзіргі уақытта өте жай дамып келе жатыр. Қандай жұмысшылар басып отыр бізде? Ол көбінесе мимен жұмыс жасайтын. Нақты айтатын болсақ, ең бірінші бізде қазір егер 100% алатын болсақ, бізде 34% дәл қазіргі уақытта алмастырып жатқан жоқ, бірақ көмектесіп жатыр. Осы салаға маркетинг және продажа, яғни сату саласына қатысты осы салада ең көп қолданылып жатыр жасанды интеллекттер. Осы салада көптеген өзгерістер алып келіп жатыр. Одан кейін екінші орында бізде разработка продуктов немесе осы, яғни қазақша айтатын болсақ, кәдімгідей жаңадан продукт жасау немесе бір жаңадан өнімдер жасау немесе жаңадан қызмет түрлерін жасау салаларында бізде жасанды интеллект өте үлкен деңгейде қарқында дамып келе жатыр. Одан кейін 17% бізде қолданылып отыр, ол IT және программирование саласы, яғни кодирование деп айтатын болсақ, немесе IT жаңағыдай бәріміз білетін осындай программистердің саласында өте көп қолданылып жатыр, және одан басқа тағы да басқа салаларда қолданылып келе жатыр. Бірақ негізгілері осылай. Осы ақпаратқа сүйене отырсақ, біз онда қалай түсінсек болады? Бізде жасанды интеллект ол деген қазір интеллектуалды жұмыстарды алмастырып жатыр және сол саладағы үлкен деңгейде көмектерін тигізіп жатыр бізде, иә. Келесі бізде мысалы жасанды интеллект не себепті актуалды және неге дәл қазір біз жасанды интеллектті барлығымыз меңгеруіміз керек? Өйткені қараңыздар, бізде жұмыс орындарын қысқартып жатыр жасанды интеллект. Мысалы Amazon компаниясы қандай жасанды интеллекттің және роботтардың кесірінен бізде 18-ден астам жұмысшыларды қысқартқан болатын. Осы 23-24 жылдар аралығында. IBM компаниясы тура сол сияқты 78-ден астам жасанды интеллект кесірінен адамдар жұмыссыз қалған болатын. Мета, бәріміз білетін Facebook, яғни Instagram, WhatsApp компаниялары тоже соңғы 2 жылдың ішінде 21 мыңнан астам адамдар жұмыссыз қалдырған болатын. Осы жасанды интеллекттің дамығаны себепті. Бізде енді ең көп
мысалы McKinsey Global деген үлкен компания бар біз әлемдік деңгейдегі жасанды интеллектті зерттеуге қатысты арналған. Оның зерттеуінше сәйкес негізі 2030 жылға қарай дәл осылай презентация көрсетіп отырған адамдарға санына сай миллионға жуық адам роботтар және автоматтандырудың кесірінен жұмыссыз қалуы әбден ықтимал деген былай айтқанда статистика ақпарат берген болатын бізге. Келесі бізде мысалы ең көп жоғары вероятность бар алдағы уақытта жойылып кетуі мүмкін мамандықтардың тізімі, ол бухгалтер, финансист, юрист, менеджер, ассистент, СММ және мына қалғаны көрсетіліп тұрған тізімде көрсетіліп тұрған мамандықтар өте жоғары деңгейде. Және бұл не то что жойып кету, но бірақ орындарын әлдеқайда тез басып кетеді. Басқа салаларға қарағанда жасанды интеллект және роботтар алдағы уақытта осы салалардағы мамандарды үлкен деңгейде, үлкен вероятностьпен, үлкен былай айтқанда вероятностьтармен басып кету мүмкіндігі, ықтималдығы өте жоғары. Және бізді бір зат түсінуіміз керек, сіздің орныңызда жұмысыңызды дәл қазір, яғни дәл қазір бұл жұмысыңызды сіз жасанды интеллектте басқарып кетпейді, яғни жасанды интеллекттер сіздің орныңызды дәл қазір баса алмайды, дәл қазір, яғни алдағы бір 2-3 жылдың ішінде точно баспайды. Бірақ сіздің орныңызды кімдер баса алады? Сіздің орныңызды жасанды интеллект немесе роботтар басады. Сіздің орныңызды жасанды интеллект және роботтарды жақсы меңгерген мамандарыңыз немесе конкуренттеріңіз басатын болады. Мысалы сіз ең банальный, ең простой пример, ол дегеніміз, мысалы сіз бухгалтер болатын болсаңыз, сіз есепші болатын болсаңыз, сіз мысалы жасанды интеллектсіз жұмыс жасауыңыз мүмкін. Бірақ сіздің орныңызға мысалы сіздің тура конкурентіңіз десек болады, яғни сіздің әріптесіңіз десек болады да, сіздің бастығыңызға келіп, мен жасанды интеллектті меңгерген адаммын, осындай бухгалтерлік білімім бар, жасанды интеллектті мен жұмысымда қолдана аламын, және сол себепті мен тоже тиімді жұмыс жасай аламын, уақытымды үнемдей аламын, және бір аз уақыттың ішінде үлкен ақпараттармен жұмыс жасай аламын жасанды интеллекттің көмегімен мені жұмысқа алыңыз дейтін болса, сіз уже былайша айтқанда на пролете, яғни сіз уже сырт жақта қалып қалдыңыз. Өйткені сіз уже қызық емессіз, сіздің бастығыңызға уже сіздің орныңызға тура сіздің біліміңізбен немесе даже бухгалтерлік білімі сізден төмен де болуы мүмкін, бірақ ол бір преимущество бар. Ода қандай преимущество, одан қандай артықшылығы бар? Оның артықшылығы жасанды интеллектті толық үлкен деңгейде меңгерген сізге қарағанда жақсы. Тура сол сияқты бізде бүткіл салада сондай, қазір маркетолог болса да, қандай сала болса, финансист, инженер, юрист, адвокат, любой сала, даже медицина саласына қазір кіріп жатыр да бізде осы жасанды интеллект. Кірмеген саласы жоқ, бүткіл салаға кіріп кеткен бізде қазір жасанды интеллект деген. Бүткіл сала қолдануға келеді, қолдануға болады. Сол себепті бізде жасанды интеллект қазіргі уақытта сіздің орныңыз баспаса да, бірақ жасанды интеллектті меңгерген конкуренттеріңіз, әріптестеріңіз сіздің орныңызды баса алады, бұл гарантированно. Мысалы біз осыдан бір 10-15 немесе 20 жыл бізде қызыл диплом бәріңіз білесіздер, үлкен роль атқарған болды біздің жұмысқа кіруімізге, жұмыста біздің лауазымымыздың көтерілуіне, біздің былайша айтқанда табысымыздың артуына, яғни біздің табысымыздың, зарплатамыздың көбеюіне бізде қызыл диплом өте үлкен роль атқарған болса, дәл сол сияқты бізде дәл қазіргі уақытта жасанды интеллект сондай деңгейге келе жатыр. Яғни егер жасанды интеллектті меңгерген адам болса, онда оның лауазымы да жоғарырақ болады, оның зарплатасы да жоғарырақ болады. Егер кәсіпкер болатын болса, меңгерген, онда ол уже конкуренттерінің алдына бірнеше есе озып кететін болады. Яғни 2 немесе 3 есе немесе 5 есе алдына шығып озып кете алатын болады. Яғни бұл жалпы түсінік, жасанды интеллекттің қандай мүмкіндіктері бар, қандай деңгейде бұл қазіргі уақытта бізде алдымызға қауіп төндіріп жатыр. Жасанды интеллект бағана айтқандай хайп немесе уақытша болашақтың тренді емес, бұл дегеніміз ұзақ уақытқа жалғасатын үрдіс. Яғни бұл қазір тоқтамайды, бұл деген өте үлкен уақыт бойы, өте ұзақ уақыт бойы бұл дами береді, жетіле береді. Сол себепті ол уақытша зат емес. Мысалы бағана криптовалюта, арбитраж немесе басқа да бір салалар бар ғой бізде, әр уақытта бір өзінің уақытында хит болатын салалар бар да бізде. Мысалы 2 жылда хит болады, одан кейін өшіп қалады, 3 жыл хит болады, өшіп қалады, немесе даже 10 жыл хит болуы мүмкін, бірақ өшіп қалуы мүмкін да. Бірақ жасанды интеллект ондай емес. Біз мысалы көбісін былайша айтқанда недооценивать ету дейді ғой мысалы, яғни біз оны как бәсекелес деп санамаймыз да. Қазір мысалы Қазақстанда көптеген адамдар мысалы айтатын болса, ол қояды ол бізде келем дегенше қайда, ол деген 70 жыл бар, 50 жыл бар, біз қалып қалғанбыз, бізге сосын керек. Жоқ, ондай емес, бізде уже жасанды интеллект көптеген салаларда енгізіліп жатыр. Мысалы даже не только бізде тек қана компанияларда емес, бізде еще кәдімгідей мемлекеттік деңгейде меңгеріліп жатыр. Енді мемлекетте қазір бізде кәдімгідей мұғалімдерге талап қойылып жатыр да. Көбісіңіз білетін шығарсыздар, кәдімгідей мұғалімдер жасанды интеллектті базовый деңгейде меңгеруі бізде талап ретінде уже қойылып жатыр. Ол кәдімгідей одан басқа бізде мемлекеттік деңгейде қазіргі уақытта жаңадан шыққан тоже жарғылар болады, жаңадан шығып жатқан әлі заң емес, бірақ уже былай айтқанда келе жатыр соған, что Қазақстанның парламентіндегі жалпы Қазақстандағы шенеуніктер олар тоже жасанды интеллектті меңгеру керек. Бұл тоже былай айтқанда меңгеру керек деген сияқты сондай ақпараттар шығып жатыр. Сол себепті біздің айтқымыз келіп жатқан, менің айтқым келіп жатқан не, ол жасанды интеллектті біз өзіміздің уақытымыздан қалып қалмай меңгеруіміз керек. Осы жақында бір қазақ елі деген бір фильм шықты, бәріміз білеміз, қазақ елінде мысалы негізгі идеясы соңындағы бізде Нұрлан Қойынбайдың бергісі келген идея ол қандай? Біз өзіміздің кезімізде бұрын сондай үлкен мүмкіндікті жоғалтып алды, бағанағыдай порох деген сияқты, бағанағы оттар там, былай айтқанда қарудың кезеңін кеш қалып қалған себепті, дамымай қалған себепті, өз уақытында сол салаға кіріп үлгермеген себепті біз былай айтқанда көптеген мемлекеттердің отары болып қалдық үлкен жылдар бойы деген сияқты, сондай сияқты ақпараттар берді ғой. Тура сол сияқты біз қазіргі уақытта ғылым, білім заманы болған себепті бізде ең көп, ең тез меңгеру керек сала біз жасанды интеллект саласы. Егер де біз жасанды интеллектті меңгеретін болсақ, тура сондай деңгейде біздің өзіміздің не только өзімізге, бұл уже
жалпы біздің экономикамызға тоже үлкен деңгейде әсер ететін сала болған себепті жасанды интеллектті елемей қоюға болмайды қазіргі уақытта. Бәрімізге меңгеру керек, бәрімізге былайша айтқанда үйрену керек. Енді қайдан үйренеміз, не үшін үйренеміз, оны қалай үйренеміз, қайдан, қандай салалар бар, қандай жасанды интеллекттер бар деген сияқты сұрақтар болатын болса, бізде алдағы уақытта осы бүгіннен бастап жаймендеп күнделікті түрде немесе аптасына бірнеше уақыт біз деген сіздерге осы контенттермен бөлісіп отыратын боламыз, және жасанды интеллектке қатысты көптеген ақпараттармен бөлісеміз, көптеген былайша айтқанда пайдалы жасанды интеллекттермен оларды қалай қолданамыз, оларды жұмысымызға қалай енгіземіз, соған қатысты біз тегін түрде ақпараттармен бөлісетін боламыз. Сол үшін біздің каналымызға міндетті түрде жазылып алыңыздар, біздің инстаграм парақшамызға жазылып алыңыздар, біздің телеграм каналымызға жазылып алыңыздар, барлығы описаниеде тұратын болады. Міндетті түрде галочка қосып қойыңыздар, точнее галочка емес, уведомление деген зат бар ғой біздің ютубта астында, яғни бізде видео шыққан сайын сізге уведомление келеді ғой, соны қосып қойыңыздар. Міндетті түрде біздің сабақтарымызды, біздің осы жасанды интеллектке қатысты ақпараттарымызды міндетті түрде қалмай толыққанды соңына дейін қарап, міндетті түрде өзіңіздің жұмыстарыңызға енгізіп, жұмыста болмаса да күнделікті өміріңіздегі кейбір рутиналық яғни қайталанатын жұмыстар болады, соған тоже енгізіп көрсеңіз, уже сіз жасанды интеллекттің біраз деңгейде меңгеріп алсаңыз, ол уже сізге үлкен плюс болып былай айтқанда. Сол үшін бізді ұмытпай алдағы сабақтарымызды күтіңіздер. Ол үшін біздің YouTube каналымызды тіркеліп алыңыздар, астына подписаться кнопкасын басып, одан басқа бізде комментарий қалдырыңыздар. Бізде комментарий қалдырғандарға алдағы уақытта біз тоже сыйлықтар ойнататын боламыз. Сол себепті давайте барынша бізді қолдап, бастамамызды қолдап жүрсеңіздер, біз алдағы уақытта сіздермен көптеген пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Сау саламат болыңыздар.